Баршаңызға сәлем. Бүгін үй жағдайында KFC дайындайтын боламыз. Қажет қоспаларды описаниеге жазып қалдырдым. Алдымен етімізді маринадтаймыз. Ол үшін таза етімізге тұз қосып араластырып аламыз. Сосын приправаларымызды салып, су құйып, тағы да араластырамыз. Бетін жауып тоңазытқышқа немесе салқын жерде 2-3 сағатқа қалдырамыз. Ұнға тұз қосып араластырып аламыз. Сосын маринадталған етімізді ұнға жақсылап аунатып шығамыз. Содан соң барлығын суға салып 1 минутта қоямыз. Сосын қайтадан ұнға аунатып шығамыз. Қызып тұрған майға қып-қызыл болғанша пісіреміз. Шамамен 10 минуттан соң келесі бетіне аударып шығамыз. Міне осылай қызарып піскен соң KFC-мізді аламыз. Соусын әзірлеу үшін сарымсақты үккіштен өткізіп, туралған аскөк салып, қаймақ қосып, араластырсаңыз болғаны. KFC-міз дайын, дәмі керемет дәмді болып шықты. Өте оңай дайындалады, жасап көріңіздер. Сіздермен бірге болған Айнура. Рецептім ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, мені қолдап пікір қалдырыңыздар. Назарларыңызға рахмет.